мүмкіндігі шектеулі азаматтармен балалардың қоғамда шектелмеуі, басқа азаматтармен тең дәрежеде өмір сүру үшін жағдай жасау мемлекеттің міндеті. Өткені ата заңда адам және адамның өмір құқықтары мен бостандықтары Қазақстан Республикасының ең қымбат қазынасы деп көрсетілген. Мүмкіндігі бар бала тәрбиелеп отырған ата-аналардың жәрдемақысы өсіріп, сол арқылы оларға қолдау көрсетілмек. Мемлекет басшысы елімізде тұрақтылық ортасын қалыптастыруға қатысты нақты міндет жүктеді. Оған сәйкес елімізде мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту жөніндегі 2025 жылға дейінгі ұлт жоспары қабылданды. Сонымен бірге 1 шілдеде жаңа әлеуметтік кодекс қолданысқа енгізілді. Бұл құжаттардың барлығы мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік жағынан қолдауға бағытталып отыр. Жаңа кодекстің негізгі мақсаттары әрбір отбасының әл-ауқатын арттырып, тұрмыс сапасын жақсарту үшін осы саладағы заңнамалардың барлық нормаларын бір құжатқа шоғырландыру болып табылады. Кодекс адамның бүкіл өмірлік циклын қамтиды. Атап айтқанда өмірге келгеннен бастап кәмелетті толғанға дейінгі әлеуметтік қолдау, еңбекке қабілетті жастағы азаматтар жұмыспен қамту, еңбек қауіпсіздігі, әлеуметтік сақтандыру және көмек зейнеткерлерді қолдаудың барлығы осы бір құжатпен реттелетін болады. 1 шілдеден бастап әлеуметтік төлем алушыларға төленетін мемлекеттік жәрдемақы көлемі біршама өсті. Айта кетейік, облыс бойынша мемлекеттік жәрдемақы алатын 47 мыңға жуық алушыға төлем ұлғайтылды. 1 шілдеден бастап асыраушысынан айырылған жағдайда бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы мөлшері алатын адамдардың саны облысымыз бойынша 8004 адамды құрайды. Жалпы асырауынан айырылған адамдарға бір адамның асыраудан айырылған болған болса, 37 мың қазіргі уақытта 1 шілдеден бастап 37322, екі адам болса 68 мың және осы 14.5% арқылы дифференцияланған сомалар төленетін болады. 1 шілдеден бастап әлеуметтік қорғау саласында мемлекеттік бақылау жүргізетін әлеуметтік қорғау инспекторының лауазымы белгіленді. Ендігі арада олар арнаулы әлеуметтік қызмет алушының өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін жағдайларды анықтаумен айналыспақ. Егер сондай мәлімет белгілі болып жатса, әлеуметтік қорғау инспекторы лауазымды тұлғамен жұмыскерді уақытша шеттету туралы нұсқама шығаруға құқылы. Айта кету керек, жыл басынан бері 30-дан астам тексеріс жүргізілген. Тексеріс қорытындысына сәйкес бірнеше нұсқамамен акт жасалған. Мүгедектігі бар адамдарға қолжетімділікті қамтамасыз етпеген заңды тұлғаға 2.415.000 теңге айыппұл салынып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ақмарал Мұратбекқызы, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.